Нұр-Сұлтан қаласындағы Әлжан ана мешіті пригородный ауданында орналасқан. Бұл жол арқылы қала тұрғындары мен қонақтары әуежайға қатынайды. Яғни жол торабында орналасқан бұл құлшылық орны қаланың қонақтарына қолайлы. Мешіттің ашылу салтанатына қатысқан Нұрсұлтан Әбішұлы да осы мәселені назарға алған еді. Бағдарламаның бүгінгі санында Нұрсұлтан қаласындағы Әлжан ана мешітінің тыныс тіршілігімен танысамыз. Мешіт пригородный тұрғын үй алабындағы Арнасай көшесі мен Қабанбай Батыр даңғылының түйіскен тұсында орналасқан. Бір уақытта 1500-ға жуық адам сәждеге жығыла алатын құлшылық үйі күллі мұсылман қауымына құрметті Рамазан айының қарсаңында қадірлі жұма күнде ашылған еді. Қашанда ана есімін ардақтаған азаматтар құлшылық үйіне Әлжан ана атауын лайық көріпті. Әлжан ана 1910 жылы Жамбыл облысы Қордай ауданы Қасық ауылында молда кісінің отбасында дүниеге келген. 1977 жылы 3 наурызда қайтыс болған. Бұл мешітке осы Әлжан ананың аты берілген. Ол кісінің ұрпақтары бұл мешітке өте ерекше құрметпен қарап, шамалар келгенше көмек тесіп тұрады. Расында да бүгінгі күні келбетімен көз сүйсіндіретін иман ордасы қала қонақтарының назарына алғашқы ілінетін сәулетті нысанға айналды. Елордамыз Нұрсұлтан қаласына келген қонақтарға кіре берісте өзінің сәулетімен мен мұндалап тұрған зәулім мешіттердің бірегейі осы Әлжан ана мешіті. Бұл Әлжан ана мешіті 2014 жылы 27 маусымда пайдалануға берілді, құрылысы аяқталып, жамағатқа есігін айқара ашты. Құлшылық ордасының сырт келбеті расымен ерекше сән үлгісімен есте қалады. Бір емес бірнеше түс үйлесім тапқан, алтын түсті күмбезі мен мұнарасы, ою безендірілген басты есігі, өрнектермен көмкерілген қабырғасы келушілердің жадында қалады. Мешіттің ауласына шырша ағаштар егілген, орындықтар қойылған, тротуарлар салынған. Яғни мұнда құлшылық жасаумен қатар серуен құрып демалу үшін де барлық жағдай жасалған. 2014 жылы наурыз айында ашылып, осы мешіттің тұрақты жамағатымыз 5 жылдың көлемінде осы мешітке келіп өзіміздің құлшылығымыз жасап жүрміз. Бұл мешітте көп-көп қызметтер өткізіліп жатыр. Рамазан айында жақсы-жақсы уағыздар айтылады, тарауих намаздар оқылады. Өзіміз мынау Астана қаласының сол жақ жағалауында экспоның төңірегінде тұрамыз. Келіп кетуімізге өте ыңғайлы. Және де осы мешіттің ішіне келсек, қалыпты бір жамағаты бар. Солдың бәрі көңілге қонымды. Мыңнан аса шаршы метр аумақты қамтитын мешіттің ішкі бөлме қабырғалары шығыс стиліндегі суреттермен безендіріліп, еденіне керамогранит тақта төселген. Мешітте әрбір детальге көңіл бөлінгені көрініп тұр. Мәселен, бұл құлшылық орнының терезелері оның өзі қызылды жасылды өрнектермен нақышталып салынған. Қабырғаларына келетін болсақ, ол қазақы ұлттық сәулет өнерінің озық жоғары деңгейіндегі оюлармен нақышталып салынған аса қатты ыждахаттылықты, ұқыптылықты қажет ететін дүние. Имамның мінберінің өзі өсімдік тектес аталатын оюлары салынған оның өзіне. Жалпы мешітке келетін жамағат мешіттегі ұлттық таным мен 21-ші ғасырдың технологияларының әсем үйлесімін байқай алады. Мәселен, мешітте жайнамазынан бастап, құлшылық орнының күмбезіне дейін қазақы ою өрнектер әсем сұлулықпен салынған. Расымен көз тартады. Әсемдікті қалайтын тұрғын мешіттің кез келген бөлігіне тамсана қарай алады. Сәулетшінің ұқыптылығы мен ыждахаттылығын, құрылысшының өз ісіне деген жауапкершілігін көре алады. Мешіт қызметкерлерінің бірінші міндеті мешітке келген жамағатқа ислам дінін насихаттау екендігі анық. Мешітке келген жамағатқа ең әуелі Құран оқып үйренемін, араб әліппесін үйренемін, ислам дінін үйренейін, намаз оқып үйренейін деген кісілерге ең бірінші оларға осындай ағартушылық қызметін атқарады мешіт имамдары.
Онан кейінгі міндет біздің мынау діни рәсімдеріміз бар. Құран оқытуға келеді, үйлерде астар беріледі, жаназа мәселесі, неке мәселесі деген сияқты. Нәрестенің құлағына азан шақырып ат қою мәселелері, міне осының барлығына имамдар қызмет етіп жатады. Мешіттің бас имамы Әділхан Иманәліұлы, білікті маман, қазіргі Түркістан облысы Мақтарал ауданының тумасы, Шымкент қаласындағы Арыстанбаб медресесінде және Халықаралық Қазағырап университетінде білім алған. Қызмет жолын Қарағанды облысы өкіл имамның көмекшілігінен бастаған Әділхан Серікбай, кейін Нұр Астана орталық мешіттің бас имамының көмекшісі, Қызылорда облыстық Ақмешіт Сырдария орталық мешіттің наиб имамы және Нұр Сұлтан қаласы Нұр Астана орталық мешіттің наиб имамы қызметтерін жемісті атқарған. Бұл мешітте бір бас имам, екі наиб имам, бір ұстаз және шаруашылық жағында тағы бірнеше қызметкерлер қызмет етеді. Мешітіміздің жылу жүйесінің барлығы орталық қазандыққа қосылған. Сонымен қатар мешіттің бүкіл еденінің барлығы еденінен жылу келіп тұрады. Мешіттің іші қыстың күндері мынау арқаның суығы, аязы, арқаның аязы болып тұрған кезде мешітке келген кісілерге өзінің жылуын шашып тұратын, жылуы жақсы жүйелестірілген. Мешітке жұма намазына жиналған жамағаттың қатары көп. Пригородный ауданымен қатар біршама шақырым жердегі қала орталығынан да жамағат келіп ұстаздың уағызын тыңдады, иықтіресіп намаз оқыды. Бұл бас қалаға келушілердің ғана емес, орталық тұрғындар үшін де Әлжан ана мешітінің маңызын көрсетеді. Бұнда шамамен 40-50 адам күнделікті 5 уақыт намаз оқиды. Жұма намазында 1500 адам осы мешіт толып 1500 адамдай жұма намазын өткіземіз. Ислами тәлімдер, дәрістер күнделікті өтеді, аптаның 7 күнде өтеді. Мәселен, бүгін жұма күні жұма намазынан кейін жамағатқа жалпы жарияланып, намаз үйрену сабағы болады. Сенбі күндері фиқтан сабақ болады. Жексенбі күні бас имамымыз Әділхан ағамыздың жамағатқа арналған уағызы болады. Және де басқа күндерде де осылай тәфсірден, ақидадан, фиқтан, Құранның әліппесінен аптасына группаларымыз бар. Сондай группаларға арнайы сабақтар, Құран үйретіледі. Біздерде жамағаттар сабақ алып жатыр. Олай екі группа бар қазір. Құран әліппесі бойынша. Бірі қазір тәжвидтен өтіп жатыр. Бірі Құран, бір группамыз Құранға түсті. Рамазан айтының мерекесінде осында ас береміз. Әр Рамазан айында күнде ауызашар болады. Сонда қызметтің басқасында өзіміз боламыз. Имандылықтан бастау алатын жеті рухани қазық жақында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан өткен имамдар форумында айтылып бекітілген болатын. Бұл мәселе мешітте көтеріліп, осы туралы мағлұмат берілетіні бірден көрініп тұр. Одан бөлек тағы бір байқағанымыз, иман ордасында садақаны дәстүрлі әдістермен қатар бүгінгі заманауи технологиялар арқылы да беруге болады. Ол үшін осындай арнайы терминал қойылған. Ол үшін садақа Әлжан ана мешіті пәрмен басып, әрі қарай өзіңіздің қалаған қаражатыңызды енгізіп садақа бере аласыз. Осы нәрселер айтылады. Адалдық, имандылық. Бұл жерде исламды түгелімен қамтып кеткен, былайша айтқанда. Барынша әр қайсының ішінде оның жаңағы тармақтары бар. Соның бәрін қарасаңыз сіз, бұл исламды толығымен қамтып тұр. Сондықтан кез келген сұрақ адам келіп сұрақ қойса, осының бірінен сұрайды. Сондықтан біздің діни басқармамыз, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бұны осылай, біздерде мәселен мынандай не бар, мешіттерге келіп сұрақ түседі, соның көп түскен сұрақтарға біз діни басқармаға жіберіп отырамыз. Мешітке арнайы барлық мешітте журналдар бар, жамағат қойған сұрақтардың бәрін айына біз түгелмен пәтуа бөліміне жібереміз. Олар бақылап, талқылап, қай сұрақ көп түсті осайда солған пәтуа шығарады. Сондықтан қандай да бір кісілер келіп сұрақ қойса, осы біздің жеті қазықтың бірі болып шығады міндетті түрде. Құлшылық ордасының тағы бір ерекшелігі мешіт жанында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты қыздарға арналған Астана медресесі ашылған.
Биылғы оқу маусымында есігін ашқан оқу ордасында бүгінде еліміздің төкпір-төкпірінен келген қыздар діни білім алуда. Бұл жерде 18 қыз оқиды. Және де біз бұл жерде араб тілі грамматикасын, ақида, фиқ, пайғамбарымыздың өмір баяны сияқты хадис, ахлақ сабақтарын өтеміз. Яғни біздің қыздар Құранды дұрыс оқып үйрену, тәжбит сабақтарын үйренеді. Бұл медреседе қыздар, яғни үйренетін нәрселері Құранды жақсы оқу, оны түсіну, араб тілін оқиды, өте жақсы оқып жатыр қазір қыздар. Хадис сабақтарын өтеді, фиқ сабақтарын өтеді. Және де қыздар жан жақты, сонымен қатар, діни сабақтармен қатар, бізде дүниеви сабақтар да болады. Олар бізде дене шынықтыру сабақтары бар. Өзіміздің Қазақстан тарихы өтіледі, орыс тілі сабағы, ағылшын тілі сабағы өтіледі. Яғни қыздар бұл жерде жан жақты білім алады. Медреседе сапалы білім алу үшін барлық мүмкіндік жасалған. Дәріс алуға арналған бөлмелер, асхана, демалыс орны қарастырылған. Барлығы заманауи стандарттарға сай келеді. Медресе колледж болып ашылған. Яғни мемлекеттік үлгіде 3 жыл оқып, 2 жыл 10 ай оқып, мемлекеттік үлгіде документ, диплом алып шығады. Бұл жерді бітірген қыздар ислам тану. Біздің яғни беретін мамандығымыз ислам тану. Ислам танушы адам ол кез келген мешіттерде ұстаз болып жұмыс істей алады. Бізде материалдық жағдай өте жақсы. Материалдық база, медресенің материалдық базасы өте жақсы. Қыздар 3 мезгіл тамақтанады. Таңғы астары, түскі астары, кешкі астары, кітаптар толық қамтылған. Кітаптармен қамтамасыз етеді. Сол сияқты тіпті қыздарға жеке гигиеналық заттар болсын, барлығында осы медресе өзі қамтамасыз етеді. Медресе колледж болып ашылған. Яғни мемлекеттік үлгіде 3 жыл оқып, 2 жыл 10 ай оқып, мемлекеттік үлгіде документ, диплом алып шығады. Мешітте тұрақты түрде қайырымдылық шаралар өтеді. Бас имам жамағатпен кездесулер өткізіп, рухани, діни әңгімелер айтып, тұрғындардың білімін арттыруға жұмыс жасайды. Білікті имам, тату жамағат, әсем келбет. Әлжан ана мешіті бүгінде расымен құтты мекенге айналған. Жұма күндері мешіт толық, мешіттің ішіне жамағат толады. Мешіттің жамағатын көбейту, сонымен қатар ислам дінін насихаттау мақсатында мешіттерімізде түрлі шаралар жүзеге асырылып жатыр. Солардың бірі ақ дастархан, насихат және тасбих намазы атты рухани кеш. Әр жексенбі күні кешкі сағат 19:00-де мешітте дастархан жайылып, дастархан басына осы бүкіл жамағат шақырылып, дәм татып, оның артынан насихат, уағыз насихат айтылады. Оның артынан тасбих намазын оқып, осындай бір рухани кеш ұйымдастырылып жатыр.